Ал қымбатты көрермен, ертең ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың туған күні. Шыны керек, Мақатаевтың өлеңін білмейтін қазаққа шығар. Бүгін қазақ поэзиясының мұзбалағы Мұқағали Мақатаевтың 300 өлеңін жатқа білетін жас өренді шақырдық. Нөмірі 45-ші мектеп гимназиясының оқушысы Рабиға Тұрарды қарсы алайық. Қайырлы таң. Қалың қалай? Жақсы. Тамаша, сені көргенімізге қуаныштымыз. Рабиға, енді Мұқағали ақынның туған күні білетін шығарсың, иә, өзіңде? Иә. Енді бұл күнге сен ерекше мән бересің бе? Иә, себебі мен оның көптеген өлеңдерін жаттағанмын. Кішкентай кезімнен бері қызығамын, сондықтан да оның туған күні мен үшін өте маңызды. Тамаша. Айта қойшы, Рабиға, қашаннан басталды бұл өлең жаттау, өлең оқу? Қанша жасыңнан басталды? Кім саған түрткі болды? Мен 5 жасымнан бастап, маған атам және анам жаттат қызған. Және де 5 жасымда ең алғашқы байқауға шығып, арнайы сыйлыққа ие болғанмын. Содан кейін өзім қызығып, әрі қарай 300 өлеңге жеткіздім. Тамаша, не деген керемет. Рабиға, айта қойшы, 5 жасыңда ең алғашқы жаттаған өлең есіңде ме? Дәл қазір айта аласың ба? Иә. Құлағым сенде? Шеше, сен бақыттысың. Тамаша. Шеше, сен бақыттысың, жыламаған. Жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңірден мен едің ғой сұрағаның. Сондықтан жыламаған, жыламаған. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын. Өлмеймін, мен өзіңдей асылданмын. Жай түсіп жатқанда да құламадың. Байырғы, берекеңді қашырмаған. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа. Өзім кепіл тот басып, тоз басыма. Екі жыр жазсам саған бірін арнап, шеше деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім, кеше көрсін кесірімді, аспанға жазам сенің есіміңді. Шеше, тербете бер бесігіңді, құба талдан елген бесігімді. Тамаша, Рабиға, сенің өлең оқып жатқанда менің денем түршігіп кетті. Қандай керемет дауысыңды әдемі. Айта қойшы, жалпы сенің есте сақтау қабілетіңнің жақсы екенін кім ең бірінші байқады? Анам байқады. Анаң байқады, ә? Бұл өнер саған қай жақтан дарыған екен? Бұлай өзің байқайсың ба? Анаң жақтан ба, әкең жақтан ба? Анам жақтан, ағашыларымнан дарыған деп ойлаймын. Себебі атам да өте көп кітап оқуды ұнатады, тарихи кітаптар оқиды. Мұқағали Мақатаевтың ақындардың өлеңдерін оқыған жақсы көреді. Анам да ән айтқанды, өлең оқыған жақсы көреді. Ал әкең ше, ол қандай қызметте? Өнер бар ма? Өнерге жақын емес. Жақын емес, а? Демек, 100% нағашыларың жаққа тартып кеткен екенсің ғой, иә? Тамаша. Енді, Мұқағали өлеңдерінің ішінде саған ең қатты ұнайтыны қайсысы? Ең бірінші жаттағаннан кейін, шеше, сен бақыттысың, сол мен үшін өте ұнайтын өлең. Сол сүйікті өлеңді мен сұрадым жаңа ғана, иә, ең бірінші оқыған өлеңім. Енді қарашы, Мақатаев жырларынан бөлек басқа да 100 автордың 100 өлеңін жатқа оқиды екенсің. 100 автордың 100 өлеңін, жалпы саны қанша шығарманы сен жатқа оқи аласың? Сенің миыңа, есте сақтау қабілетіңе қанша өлең сияды? Таң қалып тұрмын. Мұқағали Мақатаевтың 200-ге жуық өлеңін білем жатқа, ал 100 автордың 100 өлеңін білем. Сонда барлығы 300 өлең. Ал ең сүйікті авторың кім солардың ішінде? Ең сүйікті авторым ол сол Мұқағали Мақатаев. Тамаша. Енді сенен бір лайфхак болсын, е? Көп балалардың есте сақтау қабілеті нашар болып жатады. Тақпақ жаттай алмайды, қиналады. Сен өзің өлең жаттағанда қандай әдістерді қолданасың? Мысалы, мен баяғыда өлең жаттаған кезде, мектепте оқып жүрген кезде, былай жаттайтын. Ана бұрышқа қарап екі жолын жаттайтын, мына бұрышқа қарап екі жол жаттайтын. Сонда мына бұрышқа қарағанда жаңа жазулар өзінен өзі маған елес болып көрінетін. Сенде қандай әдіс бар? Менде ондай жақсы, прям анандай әдіс жоқ. Бірақ мен жаттайтын кезде барлық гаджеттарды өшіремін де, тыныш жерге отырып, миымды тынықтырып, тынышталып демалғаннан кейін барып, сергек мимен өлең жаттаймын.
Тамаша, тума талант деген осы шығар еді, ешқандай әдіссіз, ешқандай техникасыз, өзің ақ жаттап аласың, ең басты тыныштық болса болды. Тамаша, енді Рабиға, сенің өлең оқығаның бізге өте ұнап тұр, бізге қызық. Сол себептен мен саған қазір бір тақырыпты айтсам, сен сол тақырыпқа қатысты Мұқағалидың өлеңін оқып берсең. Болады ғой? Келістік па? Ал, ендеше, бәріміздің отанымыз бар, сүйікті отанымыз. Ендеше, отаннан бастасақ. Отан туралы өлең оқитын болса, отан, отан, сен болмасаң не терем? Мәңгілікке бақытсыз бұл бөтерем. Құс ясы шыртқыш үнсіз болмайды. Отан... Тамаша, тамаша. Я, қобалжып тұрған сияқтысың енді, іштен етпейді. Негізі ойыңда тұр, соны жеткіз алмай тұрсың ғой, іштен етпейді. Ендеше, бақыт туралы? Бақыт туралы... менің ойымша... Мұқағали Мақатаевтың бір өлеңі бар. Ол жерде ол бақытынан шыққан өлеңі автограф. Автограф? Оқсам. Ол бақытты кезінде өлеңді жазған. Ал кеттік. Ең бақытты кезінде жазған өлеңі дейсің ғой. Ал кеттік. Көрер едің, шаламын ба, отпын ба. Білер едің, ақынмын ба, жоқпын ба. Мен Спартак бола алмадым, не шара. Сенің өзің Цезарь болып көрдің бе? Жырым досы, барым досы, сырым досы. Байқашы бір бұқсыдым ба, жандым ба? Мақандар жоқ, мақандардың сарқыты Мұқағали Мақатаев бармады. Тамаша, тамаша. Рабиға, енді сен болашақта кім болғың келеді? Болашақта мен журналист болғым келеді. Біздің әріптесіміз болайын деп тұрсың ғой. Иә. Түрлі бағдарламаларды, реалити шоуларды жүргізгім келеді. Тамаша. Енді өзің Инстаграм парақшасында қалай белсендісің бе? Қазір елдің бәрі өзінің өнерлерін Инстаграм парақшасына салып, оқырман жинайды, қаралым жинайды деген сияқты. Иә. Барсың. Иә. Қанша оқырманың бар? Мыңға жуық оқырманым бар. Ау? Мыңға жуық оқырманым бар. Тамаша. Енді мен саған оқырманың одан да көп бола берсін деп тілеймін. Өзіңде белсендірек бол. Мынандай өнерді халық білу керек. Көп рахмет саған. Өнерің өрге жүзе берсін.